Жетісуда биыл 1 миллион шаршы метр тұрғын үй салынып, 4000-ға жуық отбасы баспаналы болмақ. Бұл туралы өңір басшысы Амандық Баталов тұрғындар алдында онлайн форматта есеп беру кезінде мәлімдеді. Азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету аса маңызды міндет. Президент тапсырмасымен әзірленіп жатқан агроөнеркәсіп кешенін дамытудың 2026 жылға дейінгі ұлттық жобасына Алматы облысының да қосар үлесі қомақты. Еңбек өнімділігін 2,5 есеге, өңделген өнім экспортын 2 есеге ұлғайту міндеті тұр. 1,3 миллион бас ірі қара малымыз бар. 4 миллионнан астам бас қой мен ешкі, шамамен 1 миллион ек салқабы бар. Оның жартысы суармалы болып табылады. Сондықтан экожүйелер құруға қатысатын боламыз. Ілкімді жобалар мен ауқымды жоспарлар көп, алайда шешімін таппай жатқан мәселелер де жоқ емес. Тұрғындарын онлайн конференция арқылы біраз мәселені жеткізуге тырысты. Мәселен, Көксу ауданында жерасты сулары көтеріліп, егіс алқаптарын жиі су басады. Дренаж жүйелері 30 жылдан бері жөндеу көрмеген дейді. Суармалы егістіктің жай күйіне алаңдаған шаруалар. Көксу ауданы бойынша 196 шақырымды құрайтын 34 дренаж каналы бар. Осы каналдардың жағдайы өте нашар. 30 жылда бастан уақыт тазаланбағанның салдарынан егістік жерлерге жер асты сулары көтеріліп, тұзданып, қансыз басып жатыр. Өңірде үш ауысымды мектеп мәселесі де өзекті болып тұр. Биыл 18 білім шаңырағы салынады. Алдағы 2 жылда өңір халқы тұтастай ауызсумен қамтылып, 2025 жылға қарай тұрғындардың 76% көгілдір отынға қол жеткізуі тиіс. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.